бірінші жылдың атқарылған қызметтер қорытындысы бойынша анықталған үздік салық төлеуші. Мемлекеттік кірістер комитеті үздік салық төлеуші және сыртқы экономикалық қызметтің үздік қатысушысы аталымдары бойынша байқау өткізуде. Оған қатысқандар арасында 10 мекеме іріктеліп марапатталды. Олар салық төлеу тәртібімен бизнесті жүргізу бойынша ашық көзқарастарымен ерекшеленген. Бүгін біз 2021 жылдың қорытындысы бойынша үздік салық төлеуші және сыртқы экономикалық қызметтің үздік қатысушы атағын егелерін марапаттау үшін жиналып отырмыз. Іс-шараның мақсаты ол мемлекеттік кірістер органдарымен салық төлеушілер арасындағы әріптестік қатынастарды нығайту, сондай-ақ азаматтардың салық мәдениетін қалыптастыру болып табылады. Бүгінгі таңда көптеген критерийлер бойынша бізде мына салық төлеушілер анықталды. Биыл облыс бойынша мемлекетке 13,5 триллион теңгеден аса салық түскен. Бұл былтырғы жылға қарағанда 1,4 есе көп. Ақбота Мұхамбетәлі, Юрий Шаповалов, Тәулік.